Әлеуметтік медициналық сақтандыру адам өмірін ұзартып, мүгедектікті азайтуға мүмкіндік береді. Қостанайдағы инсульт орталығы мамандарының пікірі осындай. 2014 жылы ашылған бұл орталық талай адамды ажалдан арашалап, олардың қатарға қайта қосылуына себепкер болған. Тілшіміз әңгімелейді. Орталық мамандарының арқасында қатерден аман қалғандардың бірі Бектас Жаркин. Ол жүк көлігінің жүргізушісі. Осыдан бірнеше күн бұрын жол үстінде келе жатып, басы қатты ауырып, ауруханаға жеткізілген. Бір жүгінде сөйлейміз, ұмытып қала беремін айтқанымды. Қазір нормально уже. Денсаулығым алдына қарағанда жақсы. Ал мына орталықтағы оңалту бөлмесі, мұнда науқастарды қалыпты өмірге оралту немесе қазіргі жағдайына бейімдеу жұмыстары жүргізіледі. Яғни мұнда олар сөйлеуді, жүруді, ұстауды қайта үйренеді. Оңалту жұмыстары 14 күнге дейін жүргізіледі. Бізде алғашқы оңалту жұмысы жүргізіледі. Жаңағы пациентті жатқан пациенттен бастайтын болсақ, оны алғашқы отырғызу, сосын аяққа тұрғызуға дейін тырысамыз біз. Чтоб біз шығарған кезде адам уже аяғымен жүргізіп шығаруға тырысамыз. Орталықта 30 кереуеттік орын бар. Мұндай жағдайда оның мүмкіндігі 250 мың тұрғыны бар аумақта қамтуға жетеді. Алайда қазір бұл орталыққа қарайтын аумақта 400 мың адам бар. Әлеуметтік медициналық сақтандыруды енгізу медициналық қызмет сапасын жаңа деңгейге көтеруі тиіс. Себебі қаржыландыру көрсеткіші өсет. Ал бұл бізге жаңа құрылғылар алып, білікті мамандар тартып, науқастар жататын орын санын арттыруға жол ашады. Оңалту орталығының жұмысы қарапайым азаматтардың өмірін сақтап қана қоймай, тұрмысына да оң ықпал етеді. Сапалы медициналық қызмет мүгедектікке ұшыраудан сақтап, науқастың қайта қатарға қосылып, еңбек етуіне мүмкіндік береді. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.